Ирак қаласында ланкестік әрекеттен 10 адам қаза тауып, 35-і жарақат алды. Жарылғыш зат орнатылған көліктің көлі тексеріп өткізу бекетінің жанында көкке ұшқан. Әс-Сувейр қаласы, ел астанасы Бағдаттың оңтүстігіне қарай 50 шақырым жерде орналасқан. Ирак билігі жағдайда тұрақтандыруға қанша әрекет еткенімен жарылыстар мен шабуылдар толастар емес. Ақш әскері елден шығарылғаннан кейін алғаш рет өткелі отырған Ирак парламентінің сайлауына 2 аптадан аз уақыт қалды. Қазір үкімет алдында сайлау бөлімшелеріне келетін азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету міндеті тұр.